Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы OSI желілік үлгісі. Компьютерлік желілер пәні бойынша бұл үшінші дәрісіміз болып саналады. Дәрісте қаралатын негізгі мақсаты OSI желілік үлгісі туралы түсініп, және олардың өзара әрекеттесуі туралы қысқаша мағлұмат беру. Дәрісте қолданылатын кілттік сөздер үлгі, OSI үлгісі, хаттама деген кілттік сөздер қолданылады. Және дәрістің жоспары OSI желілік жүйесі және OSI үлгісі деңгейлерінің өзара әрекеттесуі бойынша екі тақырыпты қарастыратын боламыз. Бұл OSI желілік үлгісі суретте көрсетілгендей жеті деңгейден тұрады. Қолданушы мен кабель арасындағы байланысқан. Сондықтан мына суретті дәптерлеріңізге түртіп отырып, осы жеті деңгейді сызып алыңыздар. Енді осы OSI желілік үлгісі құрылғылар мен бағдарламалық жабдықтармен желідегі мәліметтерді бірыңғай ұсыну үшін ISO стандарты бойынша халықаралық мекеме OCI, значит Open System Interaction деген ашық жүйелердің байланысының негізгі үлгісін жасап шығарды. Желілік өнімдердің үлгінің бұл түрі OSI үлгісі болып табылады. Бұл үлгі байланыс сеансын ұйымдастыру барысында әртүрлі желілік ортада мәліметтерді жеткізу ережесі мен процедурасын сипаттайды. Үлгінің негізгі элементтері деңгей, қолданбалы процестер және біріктірудің физикалық құрылғылары болып табылады. OSI үлгісінің әрбір элементтер құрамына енетін хаттамалар әртүрлі деңгейде жұмыс істейді. Сондықтан үлгінің әрбір деңгейі өзіне бекітілген байланыс есептерін төменнен жоғарыға немесе жоғарғыдан төменге дейін шешеді. Сондықтан OSI желіде коммуникациялық функцияның жеті деңгейге бөлеміз. Біріншісі қолданушылар, мысалы user мен кабель арасындағы бірінші қолданбалы процесс. Ал жеті деңгейге төменнен жоғары қарай саналады ол физикалық, каналдық, желілік, транспорттық, сеанстық, көрсету және қолданбалы ол. OSI үлгісі қолданушының соңғы қосымшаларына әсер етпейді, тек қана өзара әрекеттесудің жүйелі құрылғысын сипаттайды. OSI үлгісін екі түрге бөлінеді, сондықтан горизонталды үлгіде және вертикалдық үлгіде. Бұл жерде енді манағы жеті деңгейдің алғашқысы физикалық деңгейге тоқталу керек. Физикалық деңгейдің негізгі қызметі желінің механикалық және электрлік интерфейстерін қарастырады, желілік құрылғыларға қосылу тәсілі және желі бойынша сигнал тарату. Қолданбалы деңгейде қолданбалы процестерге өзара әрекеттесу аймағына енетін құрылғылармен қамтамасыз етіледі. Жоғарғы жетінші деңгей болса аналық бұл жерде қолданбалы деңгей. Шындығында бұл әртүрлі хаттамалар жиыны, осы арқылы желі қолданушыларға бөлінген қорларға енеді, яғни файл, принтерлер немесе гипертекст пен веб парақтарға. Енді қолданбалы деңгей желідегі қосымшаларға ену үшін жауап береді. Оның негізгі қызметі бұл файлдарды жіберу, желі арасындағы алмасу мен басқаруды ұйымдастыру. Келесі көрсету деңгейі. Көрсету деңгейінде байланыстық деңгей дұрыс. Байланыстық деңгейде бұл жерде байланыс каналына ену мүмкіндігі, деректер ағымдарын бақылау, логикалық фреймдер, желідегі нақты компьютерді анықтау және
Енді бұл деңгейдің өлшем бірлігі кадрлар болады, яғни фрейм. Кадр дегеніміз бұл мәлімет орналастыруға болатын логикалық ұйымдастырылған құрылғы. Оның қызметі желілік деңгейден физикалық деңгейге кадрларды жіберу. Физикалық деңгейде биттер жіберіледі. Мұнда жеткізудің физикалық ортасы бос болмау мүмкіншілігі ескерілмейді. Сондықтан каналдық деңгейдің қызметтерінің жіберу ортасына қол жетерлігін тексереді. Каналдық деңгей әрбір кадрды белгілеу үшін басы мен соңына арнайы бит тізбегін орналастырылып, барлық бақылау қосындысын есептейді. Келесі деңгей желілік. Желілік деңгейде адрес бойынша ақпаратты тасымалдау, пакеттерді жинақтау, берілгендер пакеттерін адресациялау мен маршруттау және желі бойынша тиімді жолды таңдау қызметтері жүзеге асырылады. Келесі транспорттық деңгейде бізде берілгендер ағымын басқару, нәтижелерді алу және фрагменттеу. Сонымен қатар оларды дұрыс емес трансмиссияға шара қолдану іс-әрекеттері қолданылады. Транспорттық деңгей коммуникациялық желі арқылы пакеттерді жіберу үшін қолданылады. Транспорттық деңгейде пакеттер блокқа бөлінеді. Транспорттық деңгейдің жұмысы жоғарғы деңгейлердегі, мысалы, қолданбалы және сеанстыққа қарағанда немесе қосымшаларда оларға қажетті мәліметтерді жоғарғы сенімділікпен қамтамасыз етеді. Алдыңғы деңгейлерге қарағанда енді сенімділікті қамтамасыз етуі өте жоғары. OCI үлгісі транспорттық деңгейдің көрсетуімен сервистің неше бес түрін анықтайды. Бұл сервистік түрге сапалы қызмет көрсетумен қатар оның маңыздылығы, үзілген байланысты қалпына келтіру мүмкіншілігі, ортақ транспортты хаттама арқылы әртүрлі қолданбалы хаттамалардың арасындағы бірнеше біріктірілуден тұратын құрылғыларды байланыстыру, жоғалу немесе бұрмалану сияқты жеткізу кезінде болатын қателерді табатын және жөндейтін мүмкіндігі бар бұл транспорттық деңгейдің. Сонымен қатар ол желідегі физикалық құрылғының адрестерін анықтайды, әрі ақпарат блоктарын адресаттауға жеткізуге кепілдік береді және осы жеткізуді басқарады. Оның негізгі жұмысы жүйелер арасында тиімді, қолайлы әрі сенімді. Келесі деңгейге өтейік. Ол бізде сеанстық деңгей. Яғни сеанстық деңгейде біздер байланысты орнату жоғарғы деңгейдің келесі деңгейіміз. Көрсету деңгейі кодтау және қайта кодтау, форматты анықтау, берілгендерді жинақтау, шифрлау және шифрды ашу деңгейлері. Бұл жерде көрсету деңгейінде сеанстық деңгейдің алдында көрсету деңгейінде бұл қолданбалы процестер арасында жіберілетін қажетті үлгідегі мәліметтер жинақталады. Бұл деңгей қолданбалы деңгей жіберетін ақпараттан басқа жүйедегі қолданбалы деңгейге түсінікті болуын қамтамасыз етеді. Қажетті жағдайда ақпаратты жіберу кезінде мәліметтер форматын кейбір жалпы форматқа өзгертеді, ал қабылдау кезінде керісінше түрлендіруді орындайды. Бұл деңгейде мәліметтерді шифрлау және дешифрлау орындалады.
Осыған байланысты барлық процестер үшін мәліметтер алмасу құпиялығы бірден қамтамасыз етіледі. Бұл деңгей қолданбалы деңгейдің мәліметтерін түрлендіріп, транспорттық деңгей үшін ақпараттар ағымына айналдыруға қамтамасыз етіледі. Негізгі функциялары болып, бұл деңгейдің негізгі функциялары болып, бірінші, қолданбалы процестердің өзара әрекеттесуі, сеансын қондыруды, сұраныстарды генерациялау, әрі мәліметтерді көрсету түріне келісу, графикалық материалдарды көрсету, мәліметтерді құпияландыру және сеансты тоқтату сұранысы орындалады. Кездесі деңгей бізде қолданбалы да. Бұл жерде қолданушының интерфейсі және қолданушыны желіге қосу, файлды жіберу функциялары қызмет атқарады. Қолданбалы деңгей қолданбалы процестерге өзара әрекеттесу аймағына енетін құрылғылармен қамтамасыз етеді және жоғарғы ең жетінші деңгей болып есептелінеді. Бұл деңгейде әртүрлі хаттамалар жиыны, осы арқылы желі қолданушылары өздеріне бөлінген қорларға ену мүмкіндігі пайда болады. Яғни бұл жерде файлдар, неше түрлі ресурстар, принтерлар немесе гипертекстік веб-парақтарға ену мүмкіндігі пайда болады. Сонымен қатар электрондық почтаға және өзара біріктірілген жұмысты ұйымдастырады. Қолданбалы сервистің арнайы элементтері айрықша қолданбалы программа үшін сервиспен қамтамасыз етіледі. Файлды жіберу программасы және терминал сияқты бұл жерде қызмет атқарады. Қолданбалы деңгейде мәлімет бірлігін бұл жерде хабарлама атқарады. Яғни хабарламаның функциялары атап кетуге болады. Бірінші, олар файлды жібереді, тапсырманы басқарады, сонымен қатар жүйені басқарады, пароль, адрес, электрондық қолы бойынша қолданушыларды идентификациялау жұмыстары жүзеге асырылады. Сонымен бірге қолданбалы интерфейс деңгейінде басқа қолданбалы процестермен байлану үшін сұраныстар ұйымдастырылады. Көрсетуші деңгейге ақпаратты сипаттау, сұраныстарын жіберу, жоспарланған процестер бойынша сұхбатты процедураларды орнату, қызмет көрсету сапасын анықтау, қатені жөндеу сияқты жұмыстар атқарылады. Қолданбалы деңгей желідегі ену қолданушылары үшін жауап береді. Келесі алдындағы аталған желілер арасындағы байланыс пен сервистердің өзара әрекеттесуі көрсетілген. SI және TPC протоколдарының арасындағы өзара байланыс бейнеленген. Осы енді дәріс аясында берілген ақпараттарға, мәліметтерге сүйеніп, біз сіздерге бекіту сұрақтарын ұсынып отырмыз. Бекіту сұрақтарының біріншісі ол OCI желілік үлгісі туралы қысқаша түсінік беру. Екінші, осы үлгі деңгейлерінің өзара әрекеттесуі, осы деңгейлерге физикалық деңгейдің қызметі және сеанстық деңгей қызметі, транспорттық деңгей қызмет туралы қысқаша өз жауаптарымызды дайындайсыздар. Дәріс соңында әдетінше біздер қол жетімді әдебиеттерімізді сіздерге ұсынып отырып, назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.